Шымкентте бейнебақылау камералары қылмыстың ізін суытпай ашылуына үлкен көмегін тигізуде. Осы орайда жедел басқару орталығының бейнебақылау тобының инспекторлары мен 15 мен 21 ақпан аралығында сыртқы бейнекамералар арқылы 7 қылмыс ашылған. Олардың үшеуі ұрлық, үшеуі бұзақылық, ал біреуі басқа қылмыс. Жүзек арнасына бір жетінің ішінде әртүрлі сипаттағы 6294 қоңырау келіп түскен. Оның 2648-і тіркеуге алынып, қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Сондай-ақ нөлдік төзімділік қағидасы және әкімшілік құқық бұзушылық бойынша 923 жайт анықталып, хаттамалар толтырылған. Оның ішінде қоғамдық орындарда қоқыс тастау дерегі бойынша 11 жайт, қоғамдық орындарда мас халде жүру фактісі бойынша 24 жайт, ал қоғамдық орындарда қайыршылық жасау жайты бойынша 20 дерек анықталған. Сонымен қатар 768 жол ережесін бұзу оқиғасы, одан басқа 100 жайт анықталды. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев 2021 жылда құқық бұзушылықтардың алдын алу және қадамдық қолжетімділіктегі полиция қағидатын жүзеге асыру жылы деп жарияланғаны белгілі. Осы орайда Шымкентте қабылданып жатқан жедел алдын алу шаралары қоғамдық орындарда жасалған қылмыстарды төмендетуге ықпал етуде. Бұл ретте бейнебақылау камералары заң бұзушылықтың алдын алуға, қылмыстың ізін суытпай ашылуына үлкен көмегін тигізуде.